Егер түнгі шуды кәсіпкерлер тудырса, онда олар 20 айлық есепті көрсеткіш аясында 53 мың тенге. Ал бұл құқық бұзушылық қайталанатын болса, 100 мың тенгеден астам айыппұл төлеуге міндеттеледі. Дәл осындай жағдайда ірі бизнес өкілдері 100-ден 150-ге дейінгі айлық есепті көрсеткіш көлемінде 200 мың тенгеден 400 мың тенгеге дейін айыппұл төлейді. Осылайша, өзгеріс енгізілген жаңа заң аясында жыл басынан бері түнгі тыныштықты бұзған 54 тұрғынға айыппұл салынған. Олардың ішінде 2 дәмхана иесі бар. По закону в ночное время. Заң бойынша тұрғын үйлердегі түнгі тыныштық 45 децибелден аспау керек. Ал күндіз ол 45-тен 55-ке дейін барады. Шу деңгейін анықтау үшін облыстық тауарлар және көрсетілер қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті өкілдерімен жүргізіледі. Олардың арнайы шу өлшейтін құрылғылар бар. 45-55 децибел аралығындағы дыбыс дегеніміз теледидар дауысын орташа деңгейге дейін көтеру. Немесе жай шай ішіп отырып, әңгіме айту. Я болмаса жұмыс істеп тұрған тоңазытқыш, я болмаса ауа баптағыштың дыбыс деңгейі. Ал егер үйіңізге күрделі жөндеу жұмысын жасар болсаңыз, оның дыбысы 55 децибелден асса, онда қарапайым тұлғаның өзі 30 айлық есептік көрсеткіш бойынша 79350 теңге төлеуге міндеттеледі. Если у нас национальный центр экспертизы. Бізде сараптамалық ұлттық орталық бар. Оларда шудың деңгейін өлшейтін арнайы құрылғылары бар. Бізге өтініш келіп түскеннен кейін осы орталықтың мамандары шудың деңгейін өлшеуге барады. Арнайы хаттама толтырылады. Сол хаттамаларды біз өтініш жасаған тұрғындарға береміз. Олар соның негізінде заңнама аясында сотқа арызданады. Содан кейін ғана тыныштық бұзушыларға сот арқылы шешім шығарылады. Кәсіпкерлер мен коммерциялық емес ұйымдардың тарапынан туындаған күндізгі шу тиісті деңгейден асып жатса, олар 230 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде 600 мың теңгеден астам. Орта бизнес өкілдері 310 айлық есептік көрсеткіш, ал ірі бизнес өкілдері 1600 айлық есептік көрсеткіш бойынша 4 миллион теңгеден астам айыппұл төлемек. Айгүл Бекетқызы, Павел Соловьев, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.